Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, жетісу телеарнасының эфирінде елделең еткізген оқиғалардың мән-жайын жеткізетін полиция қызметі хабары. Департаментің арнайы студиясында хабарды жүргізіп тұрған Серік Упиев. Бүгін көретіндеріңіз. Тәртіп сақшылары жедел алдын алу іс-шарасы барысында екі аптада табиғат қорғау заңнамасын бұзудың 148 дерегін әшкереледі. Бірнеше қылмыстық істе қозғалды. Полицейлер үйінен кетіп, іздеу жарияланған кезекті жасөспірім қыздарды тауып, ата-анасына қайтарды. Жыл басынан бері 6 жасөспірім іздестіріліп, 5-еуі табылды. Жаны саудың тәні сау, полицейлер өз араларында шағын футболдан кезекті рет турнир өткізді. Осы және өзге де жаңалықтар толығырақ келесі топтамада. Алматы облысының полицейлері табиғат қорғау заңнамасы талаптарын сақтау және құқық бұзушылықты болдырмау мақсатында браконьер жедел алдын алу іс-шарасын жалғастыруда. Екі апта ішінде тәртіп сақшылары өзге де табиғат қорғау органдарымен бірлесе отырып 148 құқық бұзушылықты анықтады. Оның ішінде заңсыз аң аулаудың 108, заңсыз балық аулаудың 11, заңсыз ағаш кесудің 1, сондай-ақ қару-жарақты алып жүру мен тасымалдаудың ережелерін бұзған 26 дерек бар. Қазіргі таңда Алматы облысында браконьер атты жедел алдын алу іс-шаралары өткізілуде. Алматы облысының полиция департаментінің қызметкерлерімен мүдделік табиғат қорғау органдарының қызметкерлерімен қазіргі таңда 148 табиғат қорғау заңнамасын құқық бұзушылықтары анықталды. Оның ішінде 4 қылмыстық іс қозғалып, 142 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Құқық бұзушылық жасағандардан 1 тонна 339 килограмм заңсыз аулаған балық, 2 дана елік аң, 20 дана жабайы құстармен 15 дана су тұшқан тәркіленіп алынды. Мемлекетке келтірген заладың мөлшері 5 миллион теңгеден асты. Жақында полицейлер ірі көлемде заңсыз өнім иеленген браконьерлерді ұстады. Олардың 1,5 тоннаға жуық балықты құжатсыз тасымалдағаны анықталды. Заңсыз тауар Алматы мен Талдықорған базарларында сатылуы мүмкін еді. Аталған көлік балық салынған жәшіктерге лықа толы. Алмақтың салмағы бар демекші, полиция қызметкерлері мемлекетке келтірілген шығын 4 миллионға жуық екенін айтады. Балықтары тәркіленіп, мемлекет пайдасына өткен браконьерлер тағы да 700 мың теңгеге жуық айыппұл төлейтін болады. То есть здесь у вас судак 490 килограмм, да, без проблем. 200 килограмм сазан, да? Да. 55 килограмм сом, 130 килограмм лещ, жирик 90 и берж 25 килограмм. Нет, 215. А 215, да? 215 килограмм. А что у вас сумма здесь не прописана, что вы купили или что-то здесь? Кто? Здесь. Ну, находитесь, он даете мне. Нет, вы же должны же где-то купить его, где-то что-то. Или вам бесплатно дали его? Договорная цена же весь написано. А где договорная цена? Естеріңізге сала кетейік, осы жылдан бастап заңсыз аң аулау мен балық аулау үшін жаза айтарлықтай қатаңдады. Алайда жеңіл пайданы көздеген браконьерлер өз әрекеттерін тоқтатар емес. Қылмыс үстінде ұсталған жағдайда оларды енді қатаң жаза күтіп тұр. Табиғат қорғау полицейлері аң мен балық аулауға, әуес тұлғаларды жануарлар мен балық ресурстарын аулаудың барлық регламенттерін сақтауға және барлық қажетті рұқсат құжаттарын міндетті түрде алуға шақырады. Облыстың екі тұрғыны теміржол вагондарының 50-ден астам серіппелерін ұрлаған үшін құрықталды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары кезінде 1964-1986 жылы туған Іле ауданының тұрғындары осы қылмысқа қатысы бар деген күдік келінді. Полиция тергеу барысында күдіктілердің екеуі де теміржол көлігін жөндеумен айналысатын кәсіпорында күзетші болып жұмыс істегенін. Онда 1990 айының соңы мен қаңтар айының басында 51 дана вагон амортизаторларын шымқырғанын анықтаған. Тәртіп сақшылары қолды болған мүліктің бір бөлігін, нақты айтқанда 40 серіппені түрлі түсті метал қабылдайтын екі орыннан тауып тәркілеген. Қалған бұйымдар жою мен қайта балқытуға жіберілген анықталды. Әрбір серіппенің салмағы 40 килограмм екен. Келтірілген материалдық шығын мөлшері 3,5 миллион теңгеден асқан. Өз кезегінде полицейлер ұрланған металдарды сатып алушыларды да жауапкершілікке тарту мүмкіндігін қарастыруда. Автокөліктердің күзет жүйесі жаңа, заманауи, мықтырақ болған сайын көлік ұрылары үшін оны ашу оңайырақ болмақ. Қазір технологиялар қарыштап дамыған заманда күзет жүйелері шалғайдан басқарылатыны анық. Ал қолында құрылғысы бар қылмыскерлер сіздің код жүйеңізді жолдан оп-оңай қағып алады.
Қарасай ауданының полициясы көліктерді арнайы электронды құрылғының көмегімен тонап келген екі ер адамды ұстады. Олардың бірі 41 жастағы Алматы тұрғыны болса, екіншісі 38 жастағы Қаскелен қаласының тұрғыны болып шыққан. Ұсталған тұлғаларға 2019 жылғы қазанда Қаскелен қаласында тіркелген екі ірі ұрлыққа қатысы бар деген айып тағылды. Екі ұрлық та жергілікті сауда үйлерінің бірінде орын алған. Алғашқы болып Lexus, сосын Toyota Prado көлігі тоналған. Екі көліктен жалпы сомасы 2 миллион теңгеге жуық ақша ұрланған. Күдіктілер Талдықорғандағы жалдамалы пәтерлердің бірінен ұсталды. Облыс орталығында бақылау камераларының объективіне жақында тағы бір автокөлік ұрысы түсті. Жүргізуші дүкенге кіріп кеткенде автокөлікті жаппаған, көлігі оталып тұрған күйде қалған. Бір минут өтпестен оны 26 жастағы азамат айдап кеткен. Оны патрульдік полицейлер алысқа ұзатпады. Аталған азаматтың оған дейінде сотты болған анықталды. Масангиде көлік жүргізудің елімізде қатаң жазаланатын көзі қарақты жұрт жақсы біледі. Заңның күшейтілгенін бұған дейінгі хабарда көрсеткенбіз. Дегенмен сырдың суы сирағынан келмейтін жүргізушілер Талдықорған қаласында ұсталды және тиісті жазаға тартылды. Мына кадрларды біз өткен хабарымызда да көрсеткенбіз. Онда ішімдік ішіп алып, көлік жүргізудің ұнататындардың бірі кешірім сұрап, өкінетінін жеткізген. Алайда заң бәріне ортақ, Талдықорған қаласының мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотында Талдықорған қаласының екі тұрғынына қатысты екі әкімшілік материал қаралды. Сот қаулысымен құқық бұзушыға 15 тәулік мерзімге қамауға алуға және 7 жыл мерзімге көлік құралын жүргізу құқығынан айыру жазасы тағайындалды. Естеріңізге сала кетейік, 2020 жылдың 11 қаңтарынан бастап тиісті заң күшіне еніп, көлік құралдарын масаң күйде жүргізу жауапкершілігі күшейтілген. Автокөлік тақырыбын жалғастырамыз. Таудың басы Дайрабайдың көксүйірі демекші, қазіргі уақытта жүргізушілер арасында қызу талқыға түскен басты тақырып, Еуразиялық экономикалық одақ елдерінен әкелінген көліктерді пайдалану. Еліміздің кейбір аймақтарында мұндай көліктердің иелері өздерінің наразылықтарын да білдірді. Бұл жағдайды шешу оңай да емес. Бұған дейін билік Қырғыз елінде тіркеудегі қазақстандық есепке алынбаған жол жүру ережесін қалай болса солай бұзып жүре беретін көліктермен күрескен. Осындай жағдай қазір де қалыптасып отыр. 2019 жылы Алматы облысында одақ елдерінен сатылынып алынып Қазақстанға әкелінген елес автокөліктердің қатысуымен 37 жол көлік оқиғасы орын алған. Облыстық полиция департаменті өткен жылы болған барлық апаттарға талдау жасап, нақты статистиканы ұсынды. Оған сәйкес тіркелмеген көліктердің қатысуымен болған жол көлік оқиғасында 18 адам қаза тауып, 50 адам әртүрлі дене жарақаттарын алған. Бұл қайғылы статистика міндетті тіркеудің қажеттілігін арттырады. Бұл барлық тұрғындарға да, көлік иелеріне де аса маңызды деп санайды ведомствода. Бұл жағдайға қатысты президент тиісті тапсырма да берді. Әзірге біз көлік жүргізушілеріне жол қозғалысы ережелерінің барлық талаптарын мүлтіксіз орындауға кеңес береміз. Полиция қызметкерлері облыс орталығында адасып кеткен қарияның аман-есен үйіне оралуына көмектесті. Талдықорғанның әлеуметтік желілерінде 2 жастағы әженің адасып, үйіне жете алмауы мүмкін деген хабарлама тарады. Интернетте жарық көрген ақпарат бойынша қалалық полиция қызметкерлері жылдам әрекет еткен. Аталған мекенжайға келген тәртіп сақшылары автобус аялдамасындағы кейуананы көрген. Әжей 1942 жылы туған жергілікті қала тұрғыны болып шықты. Полиция қызметкерлері адасқан қарияның мекенжайын тез анықтады. Патрульдік полиция қызметкерлері Нұржан Қыстаубаев пен Берік Кәріпбаев ерекше жолаушыны үйіне жеткізді. Өз кезегінде полицейлер Талдықорғанға сатаумен шығатын блогерге және көмекке зәру әже жайында уақытында хабарлаған барлық азаматтарға алғысын білдірді. Тәртіп сақшылары Ескелді ауданында жоғалған балаларды тауып, аман-есен үйіне қайтарды. Жоғалған балаларды іздеу жұмыстары кең ауқымда ұйымдастырылып, оған ауыл тұрғындары, мектеп мұғалімдері және еріктілер тобы жұмылдырылды. Әлеуметтік желілер арқылы жоғалған қыздардың суреті бар бағдар таратылды. Іздеушілер жедел іздестіру барысында жасөспірімдердің Алматы қаласына кетуі мүмкін деген болжау жасаған. Тәжірибе мен кәсіби біліктілік қателеспеді. Алматы облысы полиция департаменті қызметкерлерімен жедел іздестіру шаралары жүргізу барысында Алматы қаласының аумағында жоғалған 2 кәмелетке толмаған қыздар табылды. Еріктілер мен аудан тұрғындары бірлесе іздестіру бойынша ауқымды жұмыс атқарылды. Қазіргі таңда 2 жасөспірім аман-есен ата-аналарына тапсырылды. Істің басқа мән-жайы анықталуда.
Мектеп оқушылары Алматы қаласындағы жалдамалы пәтерлердің бірінен табылды. Ата-анасына аман-есен табысталды. Қыздардың не себепті үйден кетіп, алып шаһарға аттанғаны әзірге белгісіз. Дерек бойынша тиісті тексеру жұмыстары жүргізілуде. Бұл биылғы жылы жасөспірімдердің үйден кетуінің алғашқы оқиғасы емес. Жыл басынан бері 47 адамға іздеу жарияланған. Туғандары іздеу жариялаған 6 кәмелеттік жасқа толмаған жасөспірімнің 5-еуін тәртіп сақшылары жақындарына табыстады. Бір дерек бойынша іздеу жалғасуда. Облыстық полицияның Динамо спорт кешенінде салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында Алматы облысы полиция департаменті қызметкерлері арасында шағын футболдан турнир ұйымдастырылды. Игі шараға облыстық тергеу басқармасы ұйытқы болды. Аталған жарыстар ішкі істер органдары қызметкерлерінің өзін-өзі спорттық формада ұстауға және ұжымдық ұйымшылдықты күшейтуге көмектеседі. Шағын футболдан өткен турнирге 8 команда қатысты. Жедел қимылдайтын арнайы жасағының командасы топ жарса, екінші орында Талдықорған қаласы полиция басқармасының командасы еншіледі. Облысы жергілікті полиция қызметінің өкілдері үштікті түйіндеді. Жүлделі орын алған аяқдоп шеберлеріне кубоктер, бағалы сыйлықтар мен құрмет грамоталары табысталды. Қоян-қолтық ұрыстан басқа ойын түріндегі спорттан жарыстар ішкі істер органдары жүйесінде тұрақты негізде өткізіледі. Олар салауатты өмір салтын үгіттеп, полицейлердің сымбаттылығын сақтап, дене бітімін қалыптастыруға көмектеседі. Спорттық шараға қатысушылардың барлығы нағыз қарсыластықтың рухын көрсетті. Ал жанкүйерлер шиеленіспен өткір сәттерге толы қызықты ойынды тамашалады. Осымен кезекті бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Өздеріңізді толғандырған мәселелер болса, экранда көрсетілген электрондық мекенжайға жолдауларыңызға болады. Басымыздың еркіндігі мен амандығын бағалайық. Ертең үлкен өкінішке кеп соғатын әдет қылықтардан аулақ болайық ағайын.